Енді көшеде бей әдеп сөздерді айтқан тұлғаға 69 мың теңге көлемінде айыппұл салынып, 30 тәулікке дейін қамауға алынуы мүмкін. Заң наурыз айынан бастап күшіне енбек. Осына өзгеріспен біз мәдениетті қоғам қалыптастыра аламыз ба? Осы аптада қоғамда ең көп талқыланып жатқан мәселе туралы тілшіміз Қозы Көрпеш Асарауылының бейнематериалында. Петь, давай быстрее, опаздываем же. Я вообще-то Саша. Да мне Саша, Петя, какая разница? Вообще, шеф, халкмен, керемет сөйлесесіз ғой сіз ше, вот. Е, болды. Кіре бермеші. Қазіргі отандық киноларда осындай анайы сөздері жиі кездеседі. Құлаққа түрпідей тиетіні рас, бірақ мұндай фильмдер көрерменнің көз алдында күнделікті өтіп жатыр. Дегенмен, бауыз айтпайтын адам жоқ. Ашу ақылды жеңгенде жаман сөзбен сыбап аламыз. Содан кейін құдды жеңілдеп қалғандай күй кешеміз дейді көпшілік. Ер адам болғасын жерде, ашу ұза болғасын жерде кейде болып қалады. Дофамин деген доза бар, счастье. Сол боқтаған кезде сол шығады екен да, соған риза болып қаласың шамалы боқтаған кезде. Бірақ енді өз басым азырақ боқтауға тұрсам енді. Енді ашуланған сәтте, сондай кезде болмаса, бұлай айта бермейсің ғой көп. Бір сөз үшін ондай соншама суммасы қымбатқа деген ғой. Шұрт сөзінің жаны бар екен. Белгілі психолог Сымбат Әбдірахманова кей сәтте адам бойындағы күйзеліс дөрекі сөз арқылы шығады деп отыр. Дей тұрғанмен, ол дағдыға айналмауы тиіс. Психологиялық тұрғыдан қарайтын болсақ, адамдар көбінесе өздерінің сезімдерін айтуды білмейді. Мысалға, мен қарсы ашуланып тұрмын, мен сені ұнатпай тұрмын, жек көріп тұрмын деген сияқты сезімді емес. Осы сезімдерді айтқаннан гөрі, осы балағат сөзбен айтып, шығарып жатады. Психологиялық тұрғыдан, иә, бір стресстен шығу жолы, эмоцияны білдірудің жолы ретінде қарастырамыз. Қалай болғанда да біз мәдениетті қоғам қалыптастыруға тырысып жатырмыз. Осыған дейін қоғамдық орынды ластағандарға айыппұл салынып келсе, биылдан бастап көпшілік жерде былапыт сөз айтқандарға салынатын айыппұл көлемі 4 есе ұлғаяды. Жаңа түзетуге сәйкес қоғамдық орындарда балағат сөздер айту, жеке тұлғаларды қорлау, ғимараттарды бүлдіру, қоғамдық тәртіпті бұзатын басқа да осындай әрекеттер ұсақ бұзақылық болып саналады. Бүгінге дейін 17 мың теңгеден астам айыппұл салынатын немесе 15 тәулікке қамалатын, жаңа редакция бойынша 69 мың теңге айыппұл салынатын немесе 5 тәуліктен 30 тәулікке дейін қамауға алынатын болады. Бейпіл сөздің абыройы әкелмейтіні белгілі ғой. Ол ой өрісіңіздің барометрі. Қисық сөзден кейін сіз туралы көзқараста қалыптасады. Әйткенмен заңғар жазушы Ғабит Мүсіреф пен ғалым этнограф Ақсілеу Сейдімбек бейпіл сөздерге халық творчествосы ретінде қарауға жет деп тұжырым жасаған. Мәселен, бейпіл сөз арқылы этностың әдет ғұрпынан, салт дәстүрінен, таным түсінігінен айғақ деректер алып, одан байсалды ғылыми қорытындылар жасауға болатын көрінеді. Филология ғылымдарының кандидаты Аман Абасилов та қаламгерлердің сөзін қуаттайды. Бірақ ол халықтың мұрасы екен деп, оның барлығын кезгеген жерде айтып, кезгеген жерде жаңағы тіл мәдениетін, адамшылық мәдениетті бұзуға болмайды. Жеті жарғы бар, 37 жарғыны да осындай адамның намысына тиетін, жаңағы ар ұжданынан нұқсан келтіретін осындай сол кезеңдерде де болған. Олар белгілі бір заманда сондай бір-бірінің үстінен арыз жазып, немесе жаңағы қазыға барып жүгінген ғой, биге барып жүгінген. Сол кезде ол билер, қазылар оны белгілі бір тәртіппен жазалап отырған. Сол жазалаудың бір түрі сол жеті жарғыда көрсетілген болу керек. Жалпы Франция, Ресей, Біріккен Араб Әмірліктерінде және Американың бірнеше штатында бұл ұсақ бұзақылық ретінде қаралады. Айталық, Ресейде қоғамдық орында анайы сөз айтқандар 15 тәулікке дейін немесе 500-ден 1000 рубльге дейін айыппұл арқалайды. Айта кетейік, біздегі жаңа түзетулер наурыз айында күшіне енеді. Біз қашанда жақсы сөз жарым ырыс дейтін тәмсілге сүйенген жұртпыз. Демек, бұл мәдениетті қоғам қалыптастыруға бағытталған қадамның бірі болмақ. Қозы Көрпеш Асарауылы, Санжар Мансұр, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.